Өткен жылы тәуелсіздік мерекесі қарсаңында облыстық онкологиялық орталықтың жаңа ғимараты салтанатты түрде ашылған болатын. Ал су жаңа мекемеге көшу процесі қалай жүріп жатыр? Кедергілер бар ма? Анықтап көрген болатынбыз. Келесі сюжет кезер салыңыздар. Ескісінен естісіне орналасу, ауыр заманауи құрылғыларды көшіру бір күннің шаруасы емес. Лицензияның өзіне 3 айдай уақыт қажет. Онко орталық мамандарының сөзінше бұл процесс қазіргі таңда талқылану үстінде. Ал бүгінде жаңа ғимараттағы медициналық құрылғыларға монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Демек болжам бойынша ақ халаттылар наурыз айында қоныс тойын тойлауы мүмкін. Әрине жаңа диспансер ашылғалы барлығымыз үшін қуаныш. Бірақ қазір өте көп жиі қойылатын сұрақ, науқастардан қашан көшесіздер, қашан жұмыс істей бастайсыздар. Дәл қазіргі уақытта, жаңа сіз айтқандай дұрыс, лицензия алуда, былай айтқан кезде енді қағаз жұмыстары жасалуда. Лицензия біздің ойымызша енді алдын ала ақпаратты бойынша наурызға қарай дайын болу керек. Кейін тек қана сол лицензия емес, бұдан басқа енді өздеріңіз білесіздер, жаңа заманауи диагностикалық құрал жабдықтар алынған, солар әкелінді, енді бұлардың орнатуы, яғни монтаж жасалып жатыр. Жаңа медициналық кешеннің жалпы аумағы 24 000 шаршы метрді құрайды. Онкологиялық орталықтың емханасы бір ауысымда 100 адамды қабылдай алады. Құрылыс жұмыстарына бюджеттен 7 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Ал науқастардың кейбірі мекеме жаңа ғимаратқа көше бастаса, кімге, қай жерге қараламыз деп даурығуда. Бұған сала мамандарының нық жауабы да бар. Көшу процесс кезінде әрине жұмыс тоқтатуға болмайды, неге десеңіз, науқастар күтпеу керек, оның барлығын ойластырып, жаңағы емхана, аурухана бөлек-бөлек көшеді. Науқастар не осы ғимаратта, не болмаса дайын болса көшкен ғимаратта жаңа ем алып жатады. Павлодар облысы онкологиялық аурулар бойынша республикада көш бастап тұрғандардың қатарында. Сол себепті мұндай заманауи орталықтың біздің облыс үшін қажеттілігі зор. Статистикалық деректерге сүйенетін болсақ, 2019 жылы облыс бойынша онкологиялық орталықта 11700-ден астам адам тіркелген. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда жоғары көрсеткіш. Алдағы уақытта сала мамандары жаңа ғимараттағы заманауи құрылғылар мен білікті дәрігерлердің арқасында бұл тізімді төмендетеріне сенімді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.